Шотландия жағалауларында қатты дауыл соқты, салдарынан 17 мыңнан астам үй жарықсыз қалған. Желдің жылдамдығы секундына 30 метрге жеткен. Жергілікті билік қауіпсіздік қамымен аймақтағы күре жолдардың көбін жауып тастаған. Пойыздар да жолға шықпады. Сонымен қатар Шотландия мен солтүстік Ирландия арасында қатынайтын паромдар тоқтады. Ал қоршаған ортаны қорғау агенттігінің ескертуінше, кейбір аудандарда су тасуы мүмкін. Және де алапат дауыл таяуда Англия мен Уэльстің солтүстігіне ойысуы ықтимал.